8 Наурыз мейрамы менен Қазақ ұлттық аграрлық университетінің әйел қауымын осы бір әдемі мейраммен шын жүректен құттықтағым келеді. Менімен бірге өзімнің сүйікті жарым Дәрікеде отыр. Аграрлық университет біз үшін өте қымбат. Жалпы осы университеттің әйелдеріне, қыздарына үлкен бір жақсылық, бақыт тілей отырып мейрамдары құтты болсын деймін. Мен Ескендер ағаларыңыздың сөзіне қосыла отырып, жүрегімнен аграрлық университетіне қандай жақсылық болса, соны тілеймін. 8 Наурыз мейрамы, әйелдердің мейрамы құтты болсын деп айтқым келеді. Сол мәңгілік ескірмеген махаббатты осы ұжымға жүрегімнен тілеймін. Қазақ ұлттық аграрлық университетінің қыз-келіншектерін көктем мерекесімен, 8 март әйелдер мерекесімен, мынау жаңа жылымыз Наурыз мерекесімен, мына өлеңмен, поэзиямен құттықтағалы отырым. Махаббаттан жүз өртеніп, жүз жанды шаңырақта студенттік ызғалды. Мерейлісі мерекемен көктемнің құттықтаймын сұлу көркем қыздарды. Қуанышпен гүлдер болсын жиғаның, қазақ қызы мейірбанды ибалым, құтты болсын, құттықтаймын көктемнің сылқын сұлу келіншектер мейрамын. Алдымызда дархан шексіз дала бар, алдымызда арман сұлу қала бар, агробол киел әсем шаңырақ, құттықтаймын үлгілі ұстаз аналар. Қыз келіншек аналар мен ел екен, бұл бір көктем бақыт қонған береке, бүрін жарып бәйшешектер гүл ашқан, қыз келіншек мейрамына ұласқан, құтты болсын көктем сұлу мереке, құтты болсын көктем сұлу мереке. Біздің Қазақ ұлттық аграрлық университетінің ұжымында қызмет жасап жүрген құрметті ұстаз апаларымыз, ғалымдар, біздің құрбыларымыз, қарындастарымыз, барлықтарыңызды осы біздің университеттің әкімшілігінің атынан, біздің ғалым жігіттердің атынан, жалпы біздегі істеп жүрген қауымның атынан келе жатқан мына 8 Наурыз әйелдер күнімен шын жүректен құттықтаймыз. Жасап жатқан қызметтеріңізге табыс, оқып жатқан оқуларыңызда сонсын мынау ортада жақсы көңіл күй, жақсы жетістік біздің университетіміздің болашағына қосып жатқан үлестеріңіз зор болуына шын жүректен тілегімізді білдіреміз. Халқымызда ана деген қасиетті ұғым бар. Алдымызда келе жатқан мереке со аналарымыздың мерекесі. Со аналарымызды, қыздарымызды осы түрлі мерекелермен құттықтауға рұқсат еткейсіздер. Жалпы еліміздің дамуында біздің қыздарымыздың алатын орны ерекше деп айтуға болады. Университетімізде оқып жатқан студенттердің 80%-ға жақын осы қыздарды құрайды. Бұл қыздардың отаншылдығы, елге деген мейірімділігінің арқасы болу керек. Олар арқашанда осы еліміздің дамуына арқашан өзінің үлкен үлестерін қосып жатады. Сіздерге денсаулық тілейміз. Шаңырақтарыңызға Алла Тағаланың нұры жаусын, құт береке алып келсін. Жұмыста табысты болыңыздар. Шаңырақта арқашан қуаныш болсын. Әғиқ ақынымыз Мұхтар Шаханов 12-ден үш талса не қалады деп сұрақ қойғанда, үшті көктемнің шайына теңеп, нөл қалады дейді. Яғни көктемсіз өмір жоқ. Көктем махаббат айы. Көктем табиғаттың өркендеп қанат жайған айы. Міне осы айдың, осы маусымның алғашқы мейрамы, аяулы арулардың мейрамы болғанының үлкен символдық мәні бар. Сондықтан мынау керемет тамаша күндерді осы ұлттық аграрлық университетіміздің бүкіл әйел қауымдарына осы мейрамдарыңыз құтты болсын дегім келеді. Осы сіз арқылы біз осылай гүлдеп, сіз арқылы біз шабыттанып, сіз арқылы біз ерліктер жасап жатырмыз. Көңілдеріңізде шаттық болсын, өмірлеріңіз нұрлы болсын, отбасыларыңыз бақыт болсын деп бар жақсылықты тілегім келеді.